Балалар, қазір сіздермен бірге Қазақстанның өткен жылдарына шолу жасаймыз. 1986 жылы Алматы қаласының орталық алаңында барлық студенттер, жастар жиналып, аға-апаларымыз елімізді қорғап қалу үшін жандарын беріп, аянбай тер төгіп, ерлік көрсетті. Қайрат Рысқұлбек, Ербол Сұпатаев, Ләззат Асанова осы кісілер 90 құрбанына айналды. Біз ол кісілердің ерліктерін ешқашан ұмытпаймыз. Батыр аға-әпкелеріміздің арқасында тәуелсіздікке қол жеткіздік. 1991 жылы 1-ші желтоқсанда республика жұртшылығы тұңғыш рет Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты республикамыздың президенті етіп сайлады. 1991 жылы 16-ші желтоқсанда Қазақстан республиканың жоғарғы сессиясы тәуелсіз демократия және құқылы мемлекет деп жарияланды. 1992 жылы 4 маусымда президент Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы елтаңбасы әнұраны туралы Қазақстан Республикасының заңдарына қол қойды. 1992 жылы 27 қаңтарда тәуелсіз Қазақстан Республикасының тұңғыш ата заңы қабылданды. 1993 жылы 12 қарашада 4 теңгеміз пайда болды. Қазір біз ашық аспан жарық күн сәулесі түскен мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Білім алуға мүмкіндігіміз мол. Көп уақытымызды достарымызбен, туған-туыстарымызға арнаймыз. Мерекелерімізді де сағына күтеміз. Солардың ішінде Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі. Әр қашан кетпесін туған жердің берекесі.